құрметті ұстаздар және ант қабылдаушы оқушылар. Кеме дейін айдында жүзі барман, шақырды ма? Әлде оны қызығарман, мәңгі бақыт емес пе қазақ үшін? Бұл оралда Сәкеннің ізі қалған деп, желдес ақын ағамыз жырлағандай, әсіресе 11-ші мектеп оқушылары үшін мектеп есімінің Орал қаласының тарихымен, Сәкен есімімен тікелей байланысуы зор мақтаныш. Аңыз болып айтылады іздері, тәуелсіздік өзі күткен теңділер. Елің үшін, шындық үшін шайқастың, атыңды айтып, аңыз етті ел бүгін жемекші. Осы күнді аңызға күткен қазақтың біртуар перзенті, аса көрнекті ақынның мемлекет қайраткері Сәкен Сейфуллин халық жадында мәңгі сақталып келеді. Сәкен біздің ұлтымыздың мақтанышы, ел үшін еңіреген ер, қайтпас қайсар күрескер. Сәкен Сейфуллин ескерткішіне гүл шоғып қойылсын. Құрметті ұстаздар және оқушылар, биылғы оқу жылында мектебімізге қабылданған оқушылардың дәстүрлі ант қабылдау салтанатын ашық деп жариялаймын. Сәкен мектебі өзінің мектепшілік заң ережелері бар. Республикаға танымал білім мекемесі. Жылда мектебімізге жаңадан қабылданған шәкірттер ұстаздар қауымы мен оқушылар алдында дәстүрлі түрде оқушы антын қабылдайды. Ант қабылдау кезегі 2022-2023 оқу жылында мектебімізге жаңадан келген 7-11 сынып оқушыларына беріледі. Қазақстан Республикасының болашақ азаматы сүйікті отаным Қазақстанның дүниесінде алдыңғы қатарлы әділетті өркениетті мемлекет болуы үшін саналы білім алам, жоғары мәдениетті азамат болам. Туған халқымның ата дәстүрін жалғастырамын. Мемлекетімнің президентін құрметтеймін. Конституциясы мен заңдарын бұлжытпай орындаймын. Елімнің туын, елтаңбасын, әнұранын сыйлап қастерлеймін. Ант етемін. Ант қабылдаушыларды құттықтау үшін сөз мектеп директорының міндетін атқарушы Ахмадиев Арман Сансыбайұлына беріледі. Құрметті оқушылар, сіздерді салтанатты ант қабылдау рәсімімен құттықтаймыз. Мектебімізге қош келдіңіздер. Биыл мектебімізге 98 жыл толып отыр ашылғанына. Ғасырға жуық осы тарихта көптеген танымал тұлғалар мектебімізді бітіріп шықты. Мектебіміз республика бойынша танымал болды. Сіздер де алдағы уақытта пәндік олимпиадалар мен ғылыми жобалар сайыстарында, өнер және спорт сайыстарында жоғары жетістіктерге жетіп, мектебіміздің намысын жоғары ұстайды деп сенеміз. Анттарыңызға беріп болыңыздар. Сәттілік тілеймін. Сәкен аға қалдырған асыл мұра, жүрегімде сақталар мәңгі дара. Сәкен аға еңселі видео тұтам, өзімнің сара жолда арманыма. Сұлу сөздік шайыры Сәкен шығармаларын дәріптеу баршамызға ортақ міндет. Сәкен Сейфуллин, Орман өлеңі, оқитын 7-ші А сынып оқушысы Хамид Айшабибі. Сәкен Сейфуллин, Орман. Орман білі, бұрындары, кейде жұмсақ, кейде шу, кейде тынық, кейде сұлық, кейде дауыл көтеру. Қалың орман ойға толған тұншырайсың иелі. Еңбек сырлас сөйлем құдас әр ұлдар жиылып. Жоқ бір қалып, кейден қалып, сенге көші жылайсың. Басты шайқап, жерді жайып, аласың, туайсың. Сәкен Сейфуллиннің туғанына 28 жыл. Мектебіміздің 98 жылдығына арналған дәстүрлі ант қабылдау жиынын жабық деп жариялаймын.